Коронавирус пен қайырымдылық арқылы күресу. Ғалымдары инфекцияға қарсы вакцина зеп жатқанда, қарапайым жұрт жақсылық жасап, сауап іздеуде. Егер мемлекеттері бір-бірін медициналық көмекпен қатар тауар жолдап қолдаса, кәсіпкерлер зейнеткерлерге тегін тамақ таратуда. Ким Бюн Гурок етікші, аяқ киім тігеді және жөндейді жасы 60-қа келген оның банкте есеп шоты жоқ. Есесіне маңдай термен тапқан ақшаға сатып алған жері бар. Осыдан 6 жыл бұрын ол Сеулден 30 шақырым жерде 33 мың шаршы метр жер алған. Пандемия кесірінен елдегі экономикалық қиындықтарға байланысты ол жерін қала билігіне сыйға берді. Мен адамдардан көп жақсылық көрдім, соның өтеуі болсын дейді шебер. Менің балалық шағым ауыр өтті. Сол кезде бөтен адамдардан көп жақсылық көрдім. Өсіп жағдайым жақсарған соң игілікке игілікпен қайтарамын деп үнемі ойлап жүретінмін. Соның уақыты келген секілді. Әйелімде бұл ісіме қарсы болған жоқ. Егер менің ақшам болса, мен миллион, тіпті 10 миллион вон берер едім. Қала әкімдігі етікші берген жерді 700 миллион вонға сатпақ, бұл шамамен 570 мың ақш доллары. Ақша мұқтаж жандардың қажеттілігі үшін жұмсалатын болады. Кимнің бұлысы соңғы кезде коронавирустан көз жұмғандар мен экономиканың құлдырауы сынды көңілсіз жаңалықтардан жалыққан оңтүстік кореялықтардың көңілін жадыратты. 16 жастағы Томас Кинің жүргізуші куәлігі болмағанымен ұшалады. Ол мектепте үйренген машығын қайырымдылыққа пайдаланып жүр. Осылайша ол Шалғайдағы ауыл ауруханаларына медициналық жабдықтар тасымалдайды. Мысалы, өткен демалыс күндері 50 шақырым жерге 4000 медициналық қолғап, 2000 бахила, 20 қорған сәнектерін тегін жеткізіп берді. Бірер апта бұрын ғана мен 16 жасқа толдым. Коронавирусқа байланысты оқу процесі тоқтап қалды. Сондықтан біз әкемен ақылдасы келе осында іспен айналысуды бастадық. Біз бұл операцияны сос әуімен жеткізу деп атадық. 72 жастағы кубалық кейуана Ольга Фиобаның өзіне тегін тамақ әкеліп берген жерлікті дәмхана иелеріне айтқан рахметі бұл. Мүгедек арбасынан таңылған оған коронавирус қосымша соққы болды. Далаға шығуға болмайды. Кубада мұндай көмекке мұқтаж жандар көп, сондықтан жерлікті дәмхананың бірі пандемия кезінде жасы 60-тан асқан жалғызбасты кісілерді тегін тамақпен қамтамасыз етіп жүр. Біз үкіметпен бірлесіп, жас 60-тан асқан жалғыз басты адамдарға көмектесеміз деген шешім қабылдадық. Дайын асты мекенжайға жеткізу үшін мотоклубпен келісімге келдік. Біз мұқтаж жандарға бутерброд, көкөністер мен жеміс шырындарын тегін апарып береміз. Коронавируспен күрес қайырымдылық жаса осы қиын күндері жер шара тұрғындарының орта құранын айналғандай. Және індетпен күресу үшін ғалым не дәрігер болуы да міндет емес. Жамар Қабаева, Хабар 24.